Алматыда шахматтан Орталық Азия клубының жалауы желбіреді. Дүбірлі додада 5 елден 70-тен астам спортшы жарыс ережесіне сәйкес швейцариялық жүйе бойынша өзара мықтыны анықтайды. Алдағы 5 жыл мерзімге арналған Алматы қаласын дамыту бағдарламасының 7 басты бағыттарының бірі әлеуметтік бейімделген қала. Алматы бұл спорт пен туризм және салауатты өмір салтын ұстанатын азаматтардың қаласы. Сондықтан халықаралық шахмат федерациясы сары құрлық бәсекесін Алматыға сеніммен тапсырды. Спорттық шараның ашылуында Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбек шахматшыларға сәттілік тіледі. Құрметті достар, әріптестер, біздің деші мырзалар, құрметті қонақтарымыз, шынады Алматы үшін бүгін өте жақсы салтанатты іс-шара. Біздің Орта Азиядағы 4-ші кубок Алматыға деген үлкен сый құрмет деп ойлаймын. Енді мына біздің қонақтарымызбен Кирсан Николаевичпен сөйлескен кезде өте жақсы сөздер айтты. Мысалы, Ыстықкөлде басталған Қырғызстанда, Тәжікстан, Өзбекстанда болған 4-ші кубок енді бізге келді. Шахмат ойыны әрқашанда жастарға, адамдарға өзінің әлеуетін ашу үшін үлкен жағдай жасайды. Бүгін жарыстың алғашқы күні кәсіпқой шахматшылар сынға түседі. Шахматтан Орталық Азия кубогы Қазанның 29-ы күні аяқталады.